Әнуар жақын досым. Сонау студенттік жылдардан бері жақсы араласып тұрамыз. Бірақ соңғы бірер айда онымен кездесуден қашқақтай бастадым. Неге екенін, оның жүзін көрген сайын кінәлі адамдай бүгежектеп қаламын. Неге дейсіз ғой? Өйткені мен оның әйелімен көңілдеспін. Бәрін басынан бастап айтып берейінші. Бірде жұмыста отырып, әлде бір себеппен Әнуардың үйіне телефон шала қалмасын бар ма? Трубканы әйелі Гуля көтерді. Алғашқы амандықтан кейін мен екенімді білген соң ыңырси сайқалдана сөйледі. Гуля әдемі, ажарлы келіншек. Ыңырси сөйлеп, сайқалдана қарасын көрсең. Үнемі жалаңаштау киім киіп, тәнін көрсете жарқыратып жүреді. Досың тағы да жұмысына кеткен. 3-4 күннен кейін Әнуар келетін шығар. Тіземді құшақтап жалғыз жатырмын. Балалар үйде жоқ, ішім пысты. Ол болмаса неге үйге келмейсіңдер? Не бір жерге апарып қыдыртпайсыңдар деп наздана тіл қатты. Алғашында не дерімді білмей қалсам да, артынша онда кешке мына жерге келе қал. Жақсы кафе бар. Отырып біраз сыра ішейік дей салдым. Өйткені Гуляның сыраны жақсы ішетінін білемін. Гуля болса жарайды деп қуана кетті. Менде бөтен ой жоқ еді. Тек досымның келіншегі ғой. Зеріккен болар. Біраз сыра ішіп көңіл көтерейін деген ой еді. Дегенмен Гуля Әнуарға тұрмысқа шықпай тұрып, өзге жігіттермен қыдырып, кәдімгідей шайқап жүретінін талай байқағанмын. Өйткені бір институт қабырғасында, бір факультетте оқыдық қой. Жұмыстан кейін келіскен кафенің алдына келіп Гуляны күттім. Ол көп күттірмеді. Сымбатты келіншек қой. Ашық-шашықтау киініпті. Осының өзі-ақ еркекті арбап, дегбірін алғандай. Әу деп sıрадан бастағанмен, отырысымыз қыза келе, әртүрлі ішімдік араласа бастады. Әбден қыздық. Әртүрлі әңгіме айтылды. Тіпті эротикалық, сексуалдық әңгімелер де айтылып қалды. Әбден қызған Гуля: сенің досың менің құмарымды қандырмайды. Оның ойлайтыны тек жұмыс, ақша табу, қалай байысам деп армандайды. Маған қарауды қойды. Ойының бәрі далада. Мен байғұс онымен тар төсекте соңғы рет қашан болғанымды да ұмыттым деп қалды. Мен әрине қалжыңдап: жүрміз ғой, шақырмайсың ба? Намек берсең төсегіңдегі тірлігіңді өзім-ақ қатырмаймын ба дегенмін. Ол маған өте сайқалдана қарады. Байқа, жеме-жемге келгенде отказ беріп жүрме деді. Ұзақ отырдық. Ол да мен де масайып қалдық. Мен үйге апарып таста деді ол. Сөйтсем, оның ойлағаны басқа екен ғой. Үйге кірген соң Гуля аузы ашылған бір коньякты алып шықты да: ішейік, қайда асығасың деді. Қызып қалған мен қарсы болмадым. Түннің бір уағы болды. Бір уақ қай сайтанның түрткені белгісіз, Гуляны қолынан ұстап өзіме тарттым. Ол да осыны күтіп отырма, бірден құшағыма кіріп, ернімнен қадала сүйді. Лезде екеуміз тыр жалаңаш шешініп, төсекке құлай кеттік. Гуля әбден шөлдеп қалған ба, таң атқанша маза бермеді. Төсектегі қимылы сұмдық. Қараңғы түнде жарқыраған әппақ денесі қандай шіркін. Таңертең қайтарда түндегі қылығыма ұялып тұрсам, Гуля деген жиі кездесіп тұрайықшы деп сайқалдана тіл қатып, ернімнен қадала сүйіп алды. Сол түннен бастап Гуля екеуміздің арамызда ашыналық қарым қатынасы орнады. Көбінесе Гуля маған звондайды. Ана досың тағы да жұмысына кетті. Келші тезірек, сені сағынып кеттім дейді. Әйелдің өзі мияулап шақырып тұрған соң, еркекте не жан қалады дейсің? Алайда Әнуар досым ғой талай жылғы. Оның алдында опасыздық жасағаныма қатты ұяламын. Ертең ол біліп қойса, немесе сезіп қалса, өлдім дей бер. Гуляға
бәрібір секілді. Оның ойы тек менімен төсекте кездессе болды. Не істесем екен? Ойларыңызды қосыңыздаршы.